Сәлеметсіздер, біліп жүремінге жазыласыздар ма? Өтініш сіздерден лайк басқанды сұраймын. Сіздерден қызыл кнопка бар, өтініш жалынып сұраймын. Подписаться дегенді басасыздар ма? Лайк бассаңыздар сіз еңбекті қолдап кетті деген сөз. Қазақстан Республикасының білім беру туралы заңы республика азаматтарының білім алуға конституциялық құқын қамтамасыз етуге арналған заң. 1999 жылы маусымның 7-сінде қабылданды. Бұл заңда мемлекеттік саясаттың негізгі принциптері орталық және түрлі деңгейдегі жергілікті атқарушы органдар арасының білім беру саласында құзыретін шектеу белгіленген. Яғни 1999 жылы июнь айында июньнің 7-сінде қабылданды. Видеомызды жалғастырайық. Заңда білім беру саласындағы қоғамдық қарым-қатынастарды реттейтін білім процесі субъектілерінің құқылары мен міндеттері, өкілеттілігі мен жауапкершілігі белгіленген. Білім беру жүйесінің міндеттері көрсетіліп, осы сала ұйымдарының ережелері, бағдарламалары мен білім деңгейлері айқындалған. Сондай-ақ білім беру жүйесін басқару мен оның экономикасы, білім беру саласында халыққа қызмет көрсетілген. Қазақстан Республикасының білім беру саласында мұнан басқа да жекеленген нормативті актілері бар. Білім туралы заң 68 баптан тұрады. Өтініш біліп жүремінге жазыласыздар ма? Лайк басасыздар ма? Өтініш.